шақырамыз ғой қазір, Барикожан. Сенің барың, жоғың, мүлдем сезілмей жатыр. Пікір айтшы айналайын. Бар ма пікірің? Бармын, бармын. Барсың ба? Иә, кімге келді үміткер? Маған жар. Мә, не деген өзіне деген махаббат, иә? Басқа ешкімге келмей ма? Қасында екі жаңа қатысушы отыр, бір емес. Алтай мен Нұралиге келген жар. Деп өзгерте салады ойын. Ал, ендеше, құрметті көрермен, Қазақстандар дедің ба? Құрметті Қазақстандар, үміткер дұрыс айтады, Марикоға келді. Келте юбканы не үшін кейсіңдер, сосын алдарың дейсіп жауап отыратын болсаңдар? Бірден ұзын кейіп келмейсің бе? Енді образ алғам ғой бутиктен. Болып қалды ма солай? Болып қалды солай енді. Қайталамайды. Бірден үміткерді шақырайық ендеше, е? Шақырайық. Ал, Марикон үміткері, келіңіз! Үміткердің орындығынан алдым. Елияс тек қана сыйлығын емес, мынаны да ұмытып кеткен сияқты ғой, мен алаға. Не болды, шашылып қалыпсың ғой? Болатыка. А, болатыка. А, шашыңды қыстырып жүресің ба? А, түсінікті. Сонымен, Марико, саған үміткер келді. Иә. Білмеймін, талғамыңа сай жігіт сияқты енді негізі. Неге? Түрі сондай, қарама, қарама, қарама. Саған да құпия болсын. Есіміңіз? Есім Ернар болады. Ернар. Жасыңыз? 22-де. 22-де. Қайдан келдіңіз? Қызылордадан. Қызылордадан! Кенже, тұрып бір, қуанш, дұрыстап. Қызылордадың өзінен ба? Иә, өзінен. Өзінен, мәссаған. Бүгін қызылордалықтар бір болайықты басты ғой. Қош келдіңіз. Неге Марико? Инстаграмнан көріп қалдым. Ау? Инстаграмнан көріп қалдым. Аха. Бағым сынап көрейін дедім сосын. Дұрыс, неге бағыңызды сынап көрмеске? Бірақ енді ол Инстаграм деген дүниеде талай қыздар бар ғой. Тек қана Марико емес. Неге дәл өзі? Білмеймін, ұнады. Не ұнады? Қылықтары ұнады. Қандай? Билегендері ұнады. Билегендері? Иә. Қалай билейді екен? Жақсы билейді екен. Әдемі ме? Одан басқа? Білмедім басқа. Одан басқа? Сол. Тек қана би ма? Бимен, бауырады. Өзіңіз билейсіз бе? Жоқ, билемеймін. TikTok? Инстаграм? Жоқ. Мүлдем ондайға қатысыңыз жоқ. Немен айналса шал? Видео түсіремін. Қандай? Сериал түсіремін. Вау! Түсірген бар ма? Мақтанатын жұмыстарыңыз? Видео енді түседі. Енді түседі? Құлық қаласа, жоспарда. Сериаға келдік қазір. Бесін сериаға дейін түсіріп, сонымен шығады құдай қаласа. Ол енді оны теледидардан көреміз бе, жоқ әлде әлеуметтік желіден? Ютуб арнадан. Керемет, керемет. Қошемет деп қояйық. Енді түсірем дегенде сіздің рөліңіз қандай? Ол жерде режиссерсіз бе, сценаристсіз бе? Қайсы? Сценаристпін. Сценарий. Сценарий жазасыз. О, жігіт мықты. Марико, биің ұнап, қаншама қыздың ішінен өзіңді таңдап келіпті. Танысаңыз? Мен таңдап келгенде көпке бір рахмет. Қазір Алматыдасыз ба? Да, Алматыдамын қазір. Кіммен тұрып жатырсыз бұл жақта? Достарыммен тұрып жатырмын. Үйде қанша боласыздар? Мен екі тәтем бар, екі ағам бар. Сіз ортаңыз? Ең кішкентаймын үйде. А, ең кішкентай. О, демек ата-анамен тұру керек қой. Да, ата-анамен тұру керек. Ата-анаңыз Қызылордада ма, әлде Алматыда ма? Негізі Қызылордада, болашақта өзім қасыма алып келемін осы жаққа, Алматыға. Біз қызымызға сиыр сау деп едік, содан бері бір жарым ай өтті. Ауыл енді үйде мал ұстайсыздар ма, жоқ әлде пәтерге көшесіз? Мал ондай ұстамаймыз. Үф деді ғой Марико ана жерде, үф деді. Сиыр салудың қажеті жоқ. Айтпақшы, Марико жан. Ау. Сен енді бір аптаға демалуға жібердік қой, е? Иә. Бұл кәдімгідей қолданған жазалардың бір түрі. Иә. Мына жерде міне үміткер келіп отыр өзіңді таңдап. Ертең кездесуге білмеймін, ойламаппын кездесу керектігін деп, кәдімгідей үміткерге көңіл бөлмесең, немқұрайлы қарасаң, онда мынау отырған орындыққа, Алтайдың қасына, кәдімгідей мәжбүр отбасын құрып, тұрмысқа шыққысы келетін біреу келеді. Жарай ма? Иә.
соңғы ескерту болсын, е? Аха. Мариконың сондай мінезі бар. Ертең кездесуге шақырсаңыз да шықпай қойуы мүмкін. Хабарлассаңыз, телефон алмауы мүмкін. Оған қалай қарайсыз? Көнеміз енді. Көнеміз. Жоқ, мен ондай емеспін ғой. Алдыңғы просто үміткер өзі звандаған жоқ. Жоқ, звандаған жоқ, отырға айтады. Звандау емес қой, сен осы жерде үміткер қабылдап отырсың ба, өзің звандап. Бізге бәріміз бірдей шарттар ғой, жоғын құндыз, өздер звандап үміткерлеріне. Ол нәрсені қайтадан қайталайын деп жатқан жоқпын, қатемді түсіндім, болды. Вот, сөйтіп айтсаңшы, ана жігіт бешер көздері бүйтіп кетті ғой. Уайымдама, брат, бәрі жақсы. Айтай, уайымдап тұрған жоқ мен. Маған деген сұрақтарыңыз бар ма? Көнбеу керек, сен көнем деп отырсың ғой, мысалы, енді қайтеміз көнеміз ғой деп, ондай наразылығың болса, қалай көнбесе не істеймін? Жоқ, жоқ, сен енді мысалы Шах мырза айтып отыр ғой, шықпайтын бір әдеттер болып қалса не істейміз деп ше? Көнем деп отырсыз ғой енді. Енді ол енді жігіт, енді өзіңіз иә, келіп отырсыз ғой жігіт болып, енді шығарып аламын, ондайға нетем деп, ашып аламын деген сияқты кішкене. Бұл керек қой стержень. Сол бар болған сол, айтпайсе былай визуально келіп отырсыздар. Дұрыс қой, сен де айтып отырғаның дұрыс. Енді ол қыздың көңілінен шығу үшін қызға кішкене жұмсақ сөйлеп сөйтіп отыр ғой. Жалпы не үшін мына жерде кездесіңдер дейміз? Мысалы, кездеспегеннің мысалы бар. Мұсамен ана үміткер шыққан кезде мысалы айтатын түгі де жоқ, отыратын жоқ, жан-жақтан сынды пікірлер айтылады. Сол үшін кездесіп, халықтың алдында бөлісіп, бір ара қатынас болған соң, сол ара қатынастарыңды айтып, бір мәні бар, басы, ортасы, аяғы бар дүниені айту үшін айтады. Және бір-бірлеріңді танып, біліп, отбасылық өмірге қадамдарыңды бассын деген оймен айтылады. Нәрсе ғой бұл. Сондықтан ол көнетін нәрсе емес деген сол. Солай айтқысы келген жөнді жеткізе алмай жатыр ғой негізі. Негізі көнетін дүние емес. Рахмет. Жалпы кездесу болған күннің өзінде маған қызықта Марико жалпы сөйлесе ме деп. Өйткені мына студияда қатты сөйлеген әлі байқаған жоқпын. Сөйлесіңдерші екеуің. Жалпы мені таңдап келгеніңізді әпкеңізге айттыңыз ба, анаңызға? Кіммен? Үйдегілердің бәрі біледі. Бәрі біледі. Қарсы болмады ма? Үйленуге дайын болып келдім мына негізі. Соңғы рет ара қатынасыңыз қашан болды? Мен қызбен вообще сөйлеспегенмін өмірімде. Жасыңыз 22-де. Да. Қызық. Және де маған қояр сұрақтарыңыз бар ма? Мен айттым ғой. Жоқ, енді өзінен де сұрайын да, маған бар ма деген. Жарайды, бар ма? Сұрақтарым жоқ. Бәсе. Немен айналысасыз? Хоббиңіз, хоббиңіз. Хобби өлең айтамын аздап бойынан. Қай жанрда ән айтасыз? Прямо бойынан емес енді. Жоқ, бізде мысалы Ильяс бар. Ол да ән айтам деуі мүмкін, бірақ ол рэп оқиды ән айтқаннан гөрі. Сіз қандай жанрды жақсы көресіз? Мен кім? Махаббатша өлеңдер айтамын ғой. Бір ән айтып бере аласыз ба? Бір өлең айтып бере аласыз ба, хотя бы куплет? Көрек айтып болса, маған кенже сенің микрофоның қажет. Ой, рахмет, Камила жан. Өзің апарышы сен. Қандай ән айтамыз? Қызылорда ғой енді, Қызылордаға. Өзі алып барып жатыр ғой микрофонды. Бір танысымның өлеңі бар еді. Сары қыз деген. Сары қыз деген? Да. Енді Биби Бенд сүйемелдеуге тырысайық, бірақ жігіт өзі бастасын. Кеттік. Сіз бастаңыз, біз алып кетеміз. Ана ма? Рас, рас. Музыка ыңғайсыз екен да негізі. Сонау қобалжып тұрмын, сонау поддержка беріп қалдым. Бері кел, бері мен саған тиіспейм. Жай ғана мойныңнан сенің ескейім. Біз енді ол сары қызды білмейміз ғой. Сіз бастамасаңыз сүйемелдей алмаймыз біз. Әйтпесе бәрі білетін бір ән айтыңыз. Мен ойымды істеп тұрмын, қобалжып тұрмын шамалы. Жарайды онда, ән айтпай қойсын. Келесі рет. Келесі шоу. Келесі шоу. Сіз ашық, жалпы ұяңсыз ба, или ашық сөйлесесіз ба? Адамға қарай ол, адамға қарай. Және де еркелікті көтер аласыз ба? Көтеремін еркелікті. Және де сіз өзіңіз қандайсыз, романтиксіз ба? Или... Да, романтикпін. Романтика жақынсыз ба деп сұрағым келген ғой.
Және де Инстаграмда жоқсыз, е? Инстаграмға жоқпын да байна. Енді келес, ну, на будущем, Инстаграмға салпа, салуға, түсуге, қалай қарайсыз? Жақсы көзбен қарайым байна. Ойыңыз бар? Ойым бар, да. Алматыда тұрып жатқаныңызға көп болды ма? Төрт жылдай болды, примерно, бес жыл болды. Инстаграмда жоқпын дейсіз, бірақ Мариконы Инстаграмдан көрдім дедіңіз. Жоқ, Инстаграмға байдан қатты белмеймін, просто... Белсенде емеспін дегені шығар, е? Былай, парақшасы бар, бірақ деген салмайды, сондай шығар, е? Солай ма? Солай, солай. Марико, саған жалпы, сен, мысалы, өмірде, көшеде, білмеймін, қайда танысатыныңды білмеймін ғой енді. Бірақ танысқан кезде бірден солай Инстаграмнан бастайсың ба? Жоқ. Менің неге сұрап отқаным, енді қанша үміткер келді, бәріне осы сұрақты қоясың, енді сен әлеуметтік желіде белсенді болуға дайынсың ба деген сияқты. Жоқ, көзқарастарым білгім келген ғой. А, онда былай білсеңші, ертең сіздің жарыңыз әлеуметтік желіде белсенді болса, сіздің өмірлеріңізді ашық көрсетсе, ұрсып қалсаңыз ұрсып қалдым деп айтып оқырмандарына, қуантсаңыз қуантты деп айтып, туған күн болса, әйтеуір өміріңізде не болады, бәрі әлеуметтік желіде жүреді. Соған дайынсыз ба? Е, дайынмын. А, дайын екен. Мен? Және де, мені көріп бақылап жүргеніңізге қанша болды? Қанша уақыт болды? Төрт күн болған шығар. Қандай қасиеттерді байқадыңыз? Төрт күннен ішінде. Енді ондай қасиетті байқамадым, просто адамның бірінші түріне қарайды ғой. Е. Келбетің ұнады, қылықтарың ұнады, билегенің ұнады. Және сіз адреналин жақсы көресіз бе, әлде более тихий жер жақсы көресіз бе? Тауға шыққанды ма, то есть? Экстремальный, то есть? Өзім сондай мотоцикл ойдаймын негізі. Жалпы Марико ерекше кездесулерді жақсы көреді. Енді сізге кішкене көмек беріп отырғаным ғой. Енді егер қазір шымылдық ашып жалғасып жатса. Енді өзіңіз сценаристсіз. Керемет кездесудің, ерекше есте қаларлық кездесудің бір сценарийін жазып келдіңіз ба? Жазып келмедім. Ойланыңыз, ойланыңыз. Өйткені не ғұрлым ерекше болса, со ғұрлым есінде қаласыз осы қыздың. Жарайды, қатысушылар көмектеспесек болмайын деп тұрған сияқты. Талғат. Я осы кездесу туралы как раз бір сұрақ бар еді. Сіз үшін енді идеальны кездесу дейді ғой, или бірінші кездесу, қызбен бірінші кездесу қандай жақсы кездесу? Марико, сен үшін де, мысалы, үміткеріңмен бірінші кездесу қандай болу керек, чтобы есте қаларлықтай бір идеальны первое свидание деген сияқты, қандай болу керек? Шыны керек. Жігіттің өзін көп келеді үміткерлер, сұрайсың ғой, енді қайда барамыз дегенде. Әшім, біз жерге тамақтан сұрайық дейді да. Енді оларда былай істейміз десек, ол жаққа барып істеуге жалпы керемет қып өткізуге болады. Но кейбір үміткерлер ондай өздерінде жылайын деп болмайды ма, айтады, тамақ ішсек қарным ашып тұр деген сияқты қып айтады. Енді мен қыз басымен предлагать етпеймін ғой саған, жүр ана жаққа кет бол деген сияқты ғой. Бірақ та сенің өз ойыңда бар ғой, мә, мынандай болса күшті болушы еді деген сияқты. Соны сұрап отырмын сен. Ерекше болса күшті болады әрине. Мотоцикл дейді, мен алдында бір рет мініп көргенмін, прям күшті. Алдында да мінгім келіп жүрген. Бірақ Марико айтасың да, енді мен өзім барып мына жаққа барайық, мынаны істейік дегенге енді айтпаймын ғой қыз басымен деп отырсың. Үміткер келді, сиыр сауайық деді саған. Таңертең тұрды, дайындалды. Өзің ғой бармаған. Ол күні негізі мен сағат 3-ке дейін ұйықтамай күттім да, и мен білесіздер машина айда айтын болғаннан кейін линза тағам бір атыла. И маған қиын болды да, ойладым, 2 сағат ұйықтап ала сайын, 2 сағаттан кейін барып жалпы видеоны да бір жағынан сиырта сауып барлығын түсіріп келем деп ойлағам, бірақ әттен ұйықтап қалдым. Енді ол менің ғана басымыз, ханның қызында да ондай жағдай болады ғой жалпы. Әдейі ұйықтайым деп ұйықтаған жоқпын ғой, байқамай солай болып қалды. Енді әрбір адам қателеседі деп ойлаймын. Ханның қызы шымылдық ашуға қалай қарайды екен? Жақсы қарайды. Жақсы қарай ма? Ашылсын ендеше. We'll be right back.
Марико, алғашқа серің шымылдыға ашылды. Жақсы. Шаш үлгісі ерекше екен, е? Иә. Тикток түсірге болады екен бірге, е? Кадрға күшті келе ме? Келеді екен. Келеді екен. Жалпы өзгеріс бар ма Инстаграмнан, живой деген сияқты? Не. Жоқ па? Рахмет. Жалпы, вообще сұрақтарым жоқ па? Мен толықтай білмейсіз ғой. Сұрағым жоқ. Менің бар бір сұрағым. Сіз жалпы қыз баласының киім үлгісіне қадағалайсыз ба жалпы? Мынаны ки, мынаны киме, қысқа, ұзын деген сияқты. Онда ештеңе қадағалаймын. Гүлмира, несі жаман? Түс, саған қадағалайтын жігіт керек сияқты ғой, е? Мына жерде Гүлмира айғалап жатыр да, немене сен киіміне де қарамайсың, шектеуді де қоймайсың. Керісінше саған сондай жігіт керек емес пе? Қыз баласы болғаннан кейін кішкене ұзындау кию керек қой. Енді шекте болу керек негізі. Басынан бастап айту керек бәрін. Бәріне көне бермеңіз. Біз қыздар басқа өзіміз-ақ шығып аламыз соңында. Болмайды ғой. Шындығын айтып отыр ғой. Мен сіздер сияқты болмаймын енді. Бір жағынан осыны байқап отырмын да, мысалы, Марико үстіне кәдімгі жаңағы несін жауып, жейдесін жауып, қысқалығын көрсеткісі келмей отыр, бірақ дегенменен бірақ кейдіңіз ол қысқаны. Негізінде тұрып жүрген кезде қатты білінбейді, отырған кезде қатты көрінеді, сол үшін мен жауап отырмын. Жалпы өмірде қысқа кинесің бе? Өмірде анда санда ғана кием, бірақ босық қатты бұндай қысқа емес анда. Түсінікті. Екеуінде де сұрақ жоқ. О, Нұрлан! Нұрлан! Нұрлан, дайынсың ба? Құрметті көрермен, қазір Нұрлан сұрақ қояды, жарнамадан кейін алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, жарнамаға дейін Нұрлан сұрақ қояды деп уәде берген едік, бірақ эфирдің бітуіне 1 минут 19 секунд қалды. Тұра тұр, келесі бағдарламада сұрақты қоямыз, әуелі біз басты сұрақты қояйық. Марико, таныстық жалғаса ба? Әрине. Таныстық жалғаса. Демек, құрметті көрермен, бүгіндікке бір болайық. Махаббат саябағында дайындалған керемет қызықтар тәмәм. Бірақ ертең... Өте көңілді эфир болады. Себебі ертең сенбі. Сондықтан 15:30-да НТК арнасын қосуды ұмытпаңыздар. Бүгіндікке тәмәм. Сау болыңыздар.